Егі жоқ шөл даланы, күннің жалын шарпаған лебі ораған кезде, жергілікті ұйғырлар бір сұмдықтың боларын білген. Әке, мені шақырдыңыз ба? Балам, айналаңа қараш. Не көріп тұрсың? Үлкен қала мен адамдарды көріп тұрмын. Бұл сенің отаның, сенің жерің, ата-бабаңның жері. Осы қала мен халықтың келесі билеушісі сен боласың. Қорғаушысы да сенсің. Мен ол үшін не істеуім керек? Көп ұзамай халқымыздың басына қара бұлт үйіріледі. Бізді қорғайтын ешкім жоқ. Жалғыз үмітім өзіңсің, балам. Мен дайынмын, әке. Сен ер жеттің. Мынаған жарды қолың ал. Алыс шаһарларды аралап, ақыл, қайрат, жүрек осы шөуін маған тауып әкел. Ұйғыр халқының тағдыры сенің қолыңда. Әке, мына кестеге қарашы. Мен бұл жерде ұйғыр халқының ұлы арманын бейнеледім. Елімнің бақытты күндерін суреттедім. Қызым, сен менің өмірімдегі жалғыз жарығымсың. Сенің ағаң ұзақ сапарға кеткеніне көп уақыт өтті. Ол ақылы толған, ер жүрек, өз халқын қорғап қалатын батыр болып қайтуы керек. Олай болса, мына кестелі орамал оған халқының сағынышы мен үмітін жеткізсін. Жамандықтан сақтасын.
Қаруына ие бола алмаған ер емес. Сіз кімсіз? Ол маңызды емес. Бірақ сенің іздегенің менде бар. Сіз маған көмектесе алмайсыз. Ақыл, жүрек, қайрат, сенің іздегенің осы үшеу емес пе? Менің әкем. Сенің әкең ұлы хан данагөй адам. Ол бұл қанжарды саған қан төгілсін деп емес, ақылың осы пышақтың жүзіндей өткір, жүрегің болаттай қатты болсын деп берді. Бірақ мен ондай емеспін ғой. Неге ондай емессің? Сен бұл сапарға еліңнің тағдырын ойлап шықтың. Жүрегіңнің тазалығы мен мейірімділігіңді көрсете білдің. Бірақ ең үлкен сынақ әлі алдыңда. Кел, бір нәрсе көрсетейін. Сенің шалғайдағы еліңнің мұңлы зары осында келіп жетті. Ұлы хан болжаған қайғылы заман халқыңның басына төнді. Барлығы сенің оралуыңды күтуде. Олай болса мен тездетіп еліме оралуым керек. Әрине тездет. Бірақ есіңде болсын, әрқандай сұрапыл жаудың осал жері болады. Сен оны күшпен емес, ақылмен жеңуің керек. Әке! Sen onu күшпен емес, ақылмен жеңуің керек. Ол қанжарды саған қан төгілсін деп емес, ақылың осы пышақтың жүзіндей өткір, жүрегің болаттай қатты болсын деп берді. Ұлым, айналаңа қараш. Не көріп тұрсың? Бірлігі жарасқан бақытты ел көріп тұрмын. Бұл сенің жерің, ата-бабаңның жері. Енді бұл елдің билеушісі де, қорғаушысы да сенсің. Ақылың, жүрегің, қайратың, үшеуі әрқашан халқыңа қызмет етсін.